Каминнің трассасын жасап жатыр. Камин вентиляцияның трубасы арасына не салуға болады деген сұрақ. Арасына мынандай асбестовый, асбестовый картон саласыздар. Или шнур салуға болады, асбестовый шнур дейтін болады. Осылай етіп арасына шығуға болады. Огнеупорный силикон. Огнеупорный силикон болады. Осыны үст жағамыз асбестовый, орталарына асбестовый картон салып кетеміз. Онда шоқ шықпайды. Оны біз бүйтіп кесіп алып, осы етіп асбестовый картондарды біз кесіп аламыз. Отқа төзімді материал бар.